Саламатсыздар мақұрметті оқырмандар, сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Alseyitov Amangeldi Gumarovich. Математика 5-ші сынып, 1-ші бөлім, нөмірі 32-ші есеп. Есептің шарты: Есіл, Сырдария және Жайық өзендері еліміздің аумағынан өтеді және олардың жалпы ұзындығы 8-ші 2528 километр, 2219 километр, 2450 километр. Әр өзеннің ұзындығы қандай? Өзендердің ұзындықтарын қос теңсіздік жазып салыстырыңдар. Шешуі: алдымен өзендердің аттарын жазып қояйық. Есіл, Сырдария, және Жайық. Олардың ұзындықтары берілген және есептің шартында 8-ші деген сөздік, яғни бірінші жазылған өзенге бірінші берілген сан, екінші жазылған өзенге екінші жазылған сан және үшінші жазылған өзенге үшінші жазылған сан, яғни ұзындықтары сәйкес келеді деген сөз. Олай болса, бірінші ұзындық 2528, яғни Есілге сәйкес келетін 2528 километр. Сырдария екінші түр, оған сәйкес келетін қашықтық, яғни ұзындық 2219 километр. Үшінші Жайық өзені, оған сәйкес үшінші сан 2450 километр. Қайталап айтамын, сәйкесінші деген сөз бірінші тұрғанына санның, екінші тұрған өзенге сандардың екінші тұрғаны, үшінші тұрған өзенге үшінші санның сәйкес келетіндігін білдіреді. Енді осы үш санды қос теңсіздік жазып салыстыру керек. Біз әр өзеннің ұзындығын таптық. Есіл өзенінің ұзындығы 2528 километр, Сырдария өзенінің ұзындығы 2219 километр және Жайық өзенінің ұзындығы 2450 километр. Енді біз бұларды, осы үш санды өсу ретімен жазамыз. Ең кішісі 2219, одан үлкендеуі, бірақ ең үлкеннің кішісі, ол 2450 километр. Ең үлкені, мына берілген үш санның ең үлкені 2528. Және теңсіздікті таңбаларын қойып, қос теңсіздік аламыз. Сонда енді оқитын болсақ, 2450 саны 2219 санынан үлкен, бірақ 2528-ден кіші. Оқудың екінші түрі: 2450 саны 2528-ден кіші, бірақ 2219-дан үлкен. Бұл жерде Жайық өзенінің ұзындығы Сырдария өзенінің ұзындығынан артық, бірақ Есіл өзенінің ұзындығынан кіші болып тұр. Сонда, құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта Әбілқасымова бастаған авторлар тобы дайындаған 5-ші сыныптың математика оқулығының 1-ші бөлімінің 32-ші есебін толығымен талдадық. Бұл жерде Қазақстандағы 3 өзен және олардың ұзындықтары берілген. Олардың қайсысына қай ұзындық сәйкес келетінін анықтау керек болды және осы үш ұзындықты қос теңсіздік арқылы жазып салыстыру керек болды. Біз тапсырманы толығымен орындадық. Егер сұрақ болса, комментарийға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге, уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.